Assalamu alaikum, kurmetli körermender, efirde Üren bağdarlamasa. Onun jürgüzüşü men Berik Sultan. Bugünkü bizdin bağdarlamamızdın konağı Kazakstan Respublikası eñbek siñirgen kayratkeri, ақын, айтыс өнерінің жанашыры Жүрсін Ерман. Ендеше қошеметпен қонағымызды қарсы алайық. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Жүрсін аға, қош келдіңіз бағдарламамызға. Рахмет, амин. Аға, сіз біріншіден ақынсыз. Екіншіден мынау айтыс көшін өрге сүйреп жүрген айтыс өнерінің жанашырысыз. Sizde mına Üren bağdarlamasına arnay şakırıp oturumuz. Bizge aytarınız öte köp ekenin bilemiz. Siz köp narsen baykadıñız, aytarınız da köp. Sizden üreneriniz öte köp. Surayın degenimiz endi jalpı 21-nji gasırdıñ akını kanday bolu kerek? Jazba akındar. Odan keyin aytıs önerindegi aytıskerler kanday bolu kerek? Bugün taŋda akındarga köñülüñiz tola ma? Kanday kemşilikteri bar? Osu turalı aytıp, tarkatıp aytıp bizge üretseñiz. Sizde oturup mukiyat tıñdaymız. Marhabat. Rahmet. Koyup durgun sorakların ulan baytağın benim tahırıbı. Onun berine benim şamım kelime, kelmeyme. Aktan Kereyoğlu'nun sözü var idi. Sözdüğünde buyum ba, söylüğü bizge kıyım ba. Talay talay söyledim, satırlağanı jiyin dedi. Ben de her yerde söyle biliyordum. Bırak en kıyın osu olup bir. Ütkünü, ölüm turalı, poeziye turalı söylüğü öte kalıptı tahırıbı. Ağın ne bar, ne yok. O kulaydan gepit edin. Kasiyet, atanın küşümden, ananın sütümden boyuğa sıngenlerse yani ağındıkka yürütüm degen enşeyim bir dalbası əngimi. Bırak, şeberlikke qaray, ağındık bolmıştı, ağırı üştauğa qaray, sälpel aytuğa bolatın şıxar. Bunda Kazak'tan ulu ağını Muqağali Mekatayıp'ta bilesidir, bəriniz. Tumanbay Moldağalıyıp'tan jası, ülkündüğü, 3-4 jas, sol. Мен Туманбайдың жақын інісі болдым, шәкірті болдым, қасында көп жүрдім. Тумаған айтатын, Мұқағали сол 40-қа келгенше, ай Тумаш айтса мен осы ақынмын ба, ақынымсың ба деп сұрай береді екен. Кездескен сайын мазалап өткені, қанша сен құдіретті ақын болғанмен, оған сенің ешқандай кепілдігің жоқ. Ақын болдым, осы болдым, толдым деуге. Абайдан бастап, біздің інілерімізге дейін қаралықта қазақта қаншама жүздеген ақындар өтті. Солардың ешқайсысы болдым толдым деп айта алмайды. Өйткені өлең деген ғайып нәрсе. Ол келе ме, келмей ме? Абайдың өзі өмір бақи үйренген адам. Ол ар жағында дулат тұрды. Бүкіл қазақ поэзиясының ауыз әдебиетінің қалыптары тұрды. Соның бәрін игерген Абай, ол ауылда Жидебайда отырған Абай кітапқа жүгінді. Мен мына республика кітап музейінде істеймін. Сонда Дреппер деген кісінің бір томдық кітабы тұр. Ақыл ойдың дамуының тарихы деген. Соны Семейдің кітапханасына барып, Абай жаздырып алып оқыған екен. Қазір музейде бір данасы тұр. Бұл дана Ислам Жарылғап деген жазушының қолында болған кітап. Соны Мұхтар өзіп сұрап алып соғыс уақытында. Бір жыл ұстап, содан кейін ылғи Ислам Жарылғапқа тағы бір жыл ұстай тұрғанша, тағы 10 жыл ұстаған екен. Екеуінің де Ислам Жарылғаптың да Мұхтар өзінің де жазбалары бар, ішінде жазған. Сонда ұлы әуезов, әлемді мойындатқан әуезов өлілгенше кітап оқыды. Аға әлемдік ақыл ойдың дамуына байланысты неше түрлі ию құю теориялардың бәрін игерді деген сөз. Ақындық деген осындай нәрсе. Ол қанша бойыңа біткенменен оны ұштамасаң ақындық өшіп қалады. Қазақтың талай ақындары болған, қазір де бар. Әсіресе қазір көп болуы да мүмкін. Мен ақынмын деп кеудесін ұрып жүрген қазақ жыры үшін ұйқас деген сөз болмау керек. Өйткені біздің Бәленбай мың жылдық тарихы бар қазақ поэзиясы әлемдегі ең үздік поэзияның қатарына жатады. Біз енді мына орыс тілін білу арқылы әлемдік поэзияның орысшаға көбісі аударылған ғой, сонымен салыстырып қарайсың, көп әлемдік даңққа ие болған ақындардың біразы біздің қазақ жырындағы орташа ақынның қолында су құя алмайды. Өйткені қазақтың сөзі, қазақтың бүкіл жыр мәдениеті қазақтың сөзі жырлау үшін жаралған. Былай бақылап ойлап қарап отырсаңыздар, қазақтың өлеңі үшін ұйқас деген жай әншейін ғана қатарда нәрсе болуға тиіс. Жалпы әр тілдің негізгі материалы атау тұлғалы етістіктен, атау тұлғалы сөзден жаратылады. Қазақтың сөздерінің барлығы бірімен бір ұйқастан жаратылған. Ішінде бірен сараң ғана сөздер бар, мысалы жұмыртқа деген сөзге ұйқастау қойып, барлық кез келген сөздер оқып қойдыңдар, есік па есіктен, есік, бесік, тесік, көсік толып жатыр. Кез келген сөзі әуелден ұйқасып алған. Енді шын ақын болсаң, шебер ақын болсаң,
Қазақтың өлеңінің жаңа балтасы бұзылмайтын ұйқасы өлеңнің сұлулығына себеп болады. Осындай құпиялары бар. Енді қазақ жері қазір екі бір кітаптың екі беті сияқты, бір ағаштың екі бұтағы сияқты. Әрі жазба поэзиясы бар, әрі айтыс поэзиясы бар. Бұл екеуі екі басқа нәрсе болғанмен бір ананың екі баласы тәрізді. Табиғат ортақ қой. Қазақтың айтыс өнерінде қазір мен мына республикалық айтыс ақындарымен жүрістірмешілерім халықаралық одағының басқарма төрағасымын. Мен 40 жылдан асып кетті осы айналысқаныма. Ақындардың бәрі менің балам, бауырым сияқты ғой. Солардың 150-дей мүшеміз бар жаңағы. Қазақ елінің төңірегінде. Бірақ ана Қытайда, Моңғолда, Өзбекстанда, әр жерде, Ресейде жүрген айтыс ақындар да бізге мүшелік көтеріп жатыр. Енді әртүрлі ақын бар. Айтысқа кіріп шығып, келіп кетіп жүргендер де бар. Қазақтың айтыс өнерінің тарихы әріге кетіп қалады. Айтыстың ең көп шұғыл дамыған жері, жедел дамыған жері осы Жетісу өлкесі ғой. Мысалы, Батыс Қазақстанда, болмаса арқада бірінде көп айтыс етек алмаған. Бұндар айтысының қазір кемеліне келген шағы. Жақында ғана Біріккен ұлттар ұйымының жанындағы мәдениет жөніндегі комиссия ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне айтыс енгізілді. Бұл ұлы оқиға. Ендігі жерде айтыс деген өлмейді деген сөз бұл. Айтыс тәуелсіздік жылдарында тәуелсіздікке халықтың асыл мұра өнері ретінде қызмет етуге қабілеті бар әлемдік өнер бұл. Біздің қазақ тілінен басқа тілде болса, ағылшындар айтысса, қазір әлемнің бәрі айтысып өтіреді. Әттең біздің тіліміздің шеңбері аз. Сол себепті ғана жаңағы осы қазақ халқының арасында түркі тілдес біз түсінетін халықтардың арасында ғана айтыс кеңінен мәлім болып тұр. Соның өзінде біз ол айтысыңызды Мәскеуге дейін апардық, Ташкенге апардық, Парижге апарып, әлемнің астанасы Париждің ортасында да қазақ ақындар айтысын жасап, бауырларымызды қуантып келдік. Донбай Молдағалиев деген қазақтың үлкен ақыны болды. Таңғы 4-5-те тұрып өлең жазатын. Күнделікті. Бұл не? Бұл жаңағы ар жағында табиғаты беріп тұр деген сөз. Оның жазғанының бәрі алмас, жазылған жазғанның бәрі жауһар емес шығар, бірақ өлеңсіз өмір сүре алмайтын ақын. Осы қасиет көбімізде жоқ. Сөзге үйірсек болғаннан кейін бұрынғы ақындарды да қазіргі ақындарды да зер салып қарап отырасың, бәрін түгел Бақайшаның шағы оқымаған бүгінгі жас поэзияда мен көз алдымда жаңағы әртүрлі терминдер кешегі Есениннің заманында да болған. Анау ағым, мынау ағым деген. Қазір де мына постмодернизм деп жатсың ғой. Постмодернизмді негізі бұдан қазақ поэзиясында 40-50 жыл бұрын Қайрат Жұмағалиевтер бастап кеткен. Мен бір Американың әдебиет анықтамалығынан қарадым. Қайрат Жұмағалиев қазақ поэзиясында постмодернизмнің негізін қалаушы деген. Солай бірден біліп жазған шығар. Бірақ қазіргі жастарда бір жаман қасиет бар. Сөзде, өлең өнерінде. Мысалы, Мұқағали Мақатаев, бәріміз мойындаған ақын, өлеңдерінде көбінде қайғы, қасірет, мұң, шер болатын. Бірақ оның шері, оның мұңы халықтың шері еді. Өйткені Мұқағали 31-ші жылы соғыстың алдында тұрып, соғыс уақытының жоқшылығын көрген адам. Ана жесірлердің ортасында өскен, жетімдердің ортасында өскен, жоқ жітік заманды басынан өткерген, соғыс кетпеді тұрады тағдырларын. Жаңағы жалғыздарын, жарымдарын соғысқа аттандырып, ауылда қажып жүрген, бейнет шегіп жүрген қариялардың мұңы мұның ішіне сіңді де соның Мұқағалидың бүкіл поэзиясынан қасірет мұңы өсіп тұратын. Халықтық мұңы еді. Қазір бір ақындардың бәрінде де мұң бар, шер бар. Бірақ ана қыз маған қарамай кетті. Осы барлық проблема ол халықтың мұңы емес, жеке басының мұңы ғой. Соны халықтық деңгейге көтеріп жырлау үшін ақынға ішкі қуат керек, жан қуат. Ол жоқ. Сонан бұрында бір жылауық поэзия пайда болды. Бұл қасірет енді, бұл қашанға дейін созылады. Жаңағы жастар поэзиясы дейміз ғой, ішінде үміт күтетін жастар бар. Жаңағы кім Қарағандыда мысалы жап жас балдар Мирас Асан, Батырхан Сәрсенхан Түркістанда, мынау Ерлан Жүніс, осындай біраз ақындар бар ғой, жап жақсы шығып жатқан. Солардың да деңгейі біркелкі емес. Үлкен мақсаттарға талпынбағаннан кейін. Талпынбайын демейді ғой енді. Бірақ осы жаңағы бүкіл қазақ әдебиетін, оның поэзиясын билеп алған жаңағыдай бір күйкі нәрселердің сарыны мықты деген ақындарымыздың өзінен көрініп тұрады. Бірақ қайтып арылады ағайын. Бұдан арылудың жолын ешкім білмейтін болу керек. Біз осылай кете берсек, әлемдік деңгейге көтеріліп алған қазақ поэзиясының күні қараң болуы да мүмкін. Өйткені
құндылықтар туралы көзқарас өзгеріп кетті. Мынау жақсы екен деп ойлаймыз ғой, өйткені телевизордың да, радиодың да солай насихатталып жатады. Фейсбукта ашықпасаң да солар осылай екен деп кейін шығып кеткен ақындар да солай жаза беретін болса, сөз өнеріміздің тағдыры күмәнді. Бірақ бұлай кете бермейтін шығар. Енді біз ел тәуелсіздіктің 25 жылында тұрмыз. Неше түрлі қиыншылықтың бәрінен өттік елдің басындағы. Енді елді онымен бірге оның қалың белдерді есін жиып, жан жағына ойлы көзбен қарап, үлкен ұлы мақсаттарға, архи мақсаттарға ұмтылатын шығар. Поэзияның қазіргі жүгін көтеріп тұрған қалай болғанда, кешегі 70-ші, 80-ші жылдардың әдебиеттің уығы болып қалған ақындардың легі бәрібір. Бәрібір сол Несіпбек айтып, бәрібір сол Темірхан Медетбек, бәрібір сол Еранғайып, бәрібір Серік Тұрғынбеков, бәрібір Ұлықбек Есдәулетов, осылардың поэзиясы қазақ әдебиетін ұстап тұр. Біздің қазақ поэзиясына жан бітірген Қасым Аманжолов еді. Қасым Аманжолов өзі не бар 45 жыл өмір сүрді. Оның біраз соғыста кетті, аурулы болды. Бірақ өзіне дейінгі бүкіл поэзияны игеріп, шығыс поэзиясын игеріп, қазақ әдебиетінің бүкіл формаларын игеріп келген Қасым кешегі Абайдан кейін, Мағжаннан кейін, Ілиястан кейін үлкен мектеп қалыптастырған ақын. Мен бір екі жерде айттым, Қасым мына өзінен бұрын туған ақындар болған, 4-5-10 жас, солардың өзіне үлгі болған адам. Солардың өзі Қасымның шекпенінен шыққан. Өйткені ана соғыс уақытында, 30-шы жылдардың соңында, 40-шы жылдардың аяғында бәрібір әлі кеңестік көзқарастың салқыны тиді де, тас тұрыс балға, 5 жылдықтар, жоспар деген сондай өлеңдер жазылып жатады. Қасым соның бәрін өзгертіп, адамның жүрегінен үлді. Адам жанын жазған адам Қасым, адамның махаббаты, ішкі қайғысы, мұңы соны көрсетіп жазған. Бірақ Қасымның өте жауапкершілікпен қараған, Қасымның елге аса танымал, әні бар, өзім туралы дейтін толғауы бар. 26 шумақтан тұрады. Қасым осы өлең 8 жыл бойы жазды, өлі өлгенше. Не деген жауапкершілік бұл? Жалпы көп жазу емес ақынның мақсаты. Қазақ поэзиясының, әлем әдебиетінің ғалыбы Абайдың 176 өлеңі бар. Кішкентай ғана кітап Абайдың бүкіл ғұмыр бойы жазған данышпан кемеңгер Абайдың. Біз қазір 10 том, 15 том, 20 том шығаратын болдық қой. Мен өзімнен де шошиып, былтыр бір томдық таңдамалы сияқты кітабым шығып еді, 400-дей өлең кіріп кетті. Мен 400 сұмдық өлеңім болса қалай жер басып жүрмін? Аз нәрседен шығады. Анау 80-ші жылдарда айтыс басталған кезінде бұл үзіліп қалған айтыс еді. Кешегі жамбылдардың, кенендердің, орынбай шөжелердің, сүйінбайлардың бәрі кетіп қалған, бірақ 4-5 солардың көзін көрген ақындар қалып еді. Ау, Көпбай Омаров, Манап, Көкенов, Қалиқан Алтынбаев, Көкен Шәкеев деген сияқты. Солар бізге эстафетаны әкеп берді де, мына кімдер? Әсиялар, Әсілхандар, Қонысбайлар, Шорабектер, Есенқұлдар беғарай жалғап әкеп берді ғой. Қанымызда бар нәрсе жоғалмайды екен. Қазақтың бұл айтыс деген қалай болғанда суырып салма, импровизация өнері. Ат сүрінгенше сөз тауып жауап қатып, оның талай үлгілері сақталған халықтың жанын. Енді осы 80-ші жылдардың айтысы теледидерден беріліп жатқанда соны көріп өскен балалар. Телевизордың алдында ойнап жүріп, ана құлағын салады ғой, ішінен ыңғай бар. Сол балалар айтыстың өнеріне келген кезде айтыс мүлдем өзгеріп кетті. Мен кейде шошитыным бар, осы айтысты бүлдіріп алдық ау деп. Өйткені біз телевизорға лайықтаймыз, залға лайықтаймыз, уақытпен шектейміз, қазылар қоямыз. Осының барлығы көшетке отырғызған нәрсе сияқты. Шын айтыс солай болған жоқ қой. Шын айтыс еркін, емін еркін таңды таң құрып, болмаса кездесіп қалғанда бір ауыз сөзбен ақ бірін бір сөзбен тоқтатып, бізде сөзге тоқтайтындар жоқ. Осы жаңағы, бірақ енді бір таңғалатын нәрсе, қазір айтыстың үшінші бір толқыны, үшінші кезеңі басталған сияқты. Жаңағы 80-ші жылдардағы айтыстарды көріп өскен қазақтың ақын балалары, мен ғажап таңғалам, асфальттың үстінде ойнап өскен, өмірі телевизордың алдында өткен, компьютердің маңайында өткен, қолынан жаңағы телефонын тастамайтын, Фейсбук, Инстаграм ішінде жүрген балалар қаяқта қазақтың ескі қария сөздерін біледі. Ескі өсінген адамдардың ойына келе қоймайтын ұғымдарды өлеңге қосып айтқан кезде, әсіресе ол соңғы жылдар шықты ғой, мына Болатбек Озбаев, Алматы Нарынқолдың ақыны, ол сөйлегенде оның қолданып отқан образдарына, теңеулеріне қарасаң қайдан біледі деп таңғаласың. Қаланың баласы ғой. Болмаса Аспанбек Шоғатай павлодардан келіп тұрған күллі қалың орыстың ішінен шыққан. Ол
Сондаған кезде ана маған мұхтарын жазып тұрған мұхтақымыз бар біздің алтын дана алғаш. Сол айтады, осы Аспанбек бір айтқан кезде ана көзіне қарау қорқам дейді. Көз шатында менің көзіме Аспанбек жылдаған кезде Бұхар жырау көмей бүкіл деп сөйлеп отырған деп көрінді. Оның жаңағы айтып отырған неше түрлі иірім қайырымдары отырып 10 күн ізесін таппайтын сөздер айтады. Ғажап болам. Еркебұлан Қайназаров деген Астанада Түркістанның баласы бар. Не айтпайды? Мақамды қалай өзгертеді, құбылтады. Ананың не айтатын күні бұрын біліп қоя ма? Соған жаңағы оқтаулы мылтық қой бұлар. Осылар қазақ айтыс өнері. Қалижан Білдашев деген шықты Шымкенттен. Бұрын айтылмай жүретін. Ана адам өзін өзі ұштап дайындаудың нәтижесі қазір Қалижанмен айтысуға көбісі жасқанатын болды. Болмаса Еркебұлан Қайназар. Жаңа айттым ғой, Еренғайып, Күзембай, болмаса анау былтырдан бері батыс Атыраудан шыққан Шалқарбай, қалай қазақы әдемі қалжыңмен аяғымда, етігімді, папымды кетті дейді. Сөйтсе Еркебұлан айтады, сен қазір осы естен жеңіліп қалсаң, аузымды апамды кетті деп айтасың ғой деп. Қандай әдемі нәрселер. Қыздар, жансая, әсем, қазір соңғы шығып жатқанын айттым мен. Мына Алматыдан Бибігүл деген тілебалдың деген қыз шықты биыл. Айдана Қайсарбек қыз деген осылардың барлығы айтыс өнерінің арғы бері қырын үйреніп алған. Біз оларға көмек жасау үшін мынау айтыс ақындары мен жырыштырмыздардың халықаралық одағы жыл сайын мүмкіндігі бойынша айтыс туралы ғылыми практикалық конференция өткіземіз, шеберлік сыныптар өткіземіз, жаңа өлеңдерін талдаймыз, кемшілігі қайсы, жақсылығы қайсы. Айтыста екінші дәрежелі нәрсе жоқ. Ол сөз әрине басына көтерген моншақ қой. Домбыра тарта білу, киімді кие білу, әуен, әуен дегенде бір үлкен құдіретті нәрсе. Мақам бір дерт пайда болды соңғы жылдары. Бәрінің ортасында 4-5 әуен бар жауыр болған. Бірінің атына бірі мініп алып шаба берген сияқты. Жаңа Шорабектің, Аманжолдың деген сияқты, Өткерейдің, Оразалының. Мен талап қоямай жаңа өзімнің туған өлкеңді Қазақстан қандай кең байтақ болса, оның музыка өнерде соншама бай. Яғни өзіңнің тұрған жеріңдегі әуендерді әкелсейші. Өзіңе жарасатын қандай жақсы сөзіңді әуен қорап бере білсең, бере білмесең сөзің өтпей қалады. Қазір көрерменді деңгей өсіп кеткен. Біз айтысты насихаттау арқылы, теледидардан, радиодан беру арқылы көрерменді тәрбиелеп алдық. Айтыстың өзінің көрермендері олардың деңгейі өсіп кеткен. Сол деңгейге жетпесең ақын, онда сорым. Ақындық ұстаным деген үлкен ұғым. Ұстаным қате болса, ақынды қара басады. Ал енді осы тұрғыдан келсең, қазіргі ақылда оның ішінде мен жазба поэзияны оқыған айтпай қойшы, айтыс ақындарына кейде қарным ашып талай ренжіп айтқаным да бар. Сахнада отырасың, елге өнегелі сөз айтасың көшелі, тәлім тәрбиелік мәні бар сөз айтасың, өмірде де өзің сондай болуың керек. Сахнада бірдемені айтып өзің көшеде ит қуып жүрсең, шегіп жүрсең, ішіп жүрсең, тартып жүрсең, төбелесіп жүрсең, сенің сөзің құны кім керек? Қалай халыққа тура қарап сондай үлкен деңгейде өлең айтасың? Сондықтан сөзбен істің айырмашылығы деген осы жерден білінеді. Ана биліктегі шаруашылықтағы адам емес, ақынның сөзбен істің айырмашылығы. Балдарға, жастарға өнеге айтады. Тіліміз туралы, дініміз туралы, діліміз туралы, ұлтшылдық, отансүйгіштік туралы тамаша сөздер айтып отырып, өзіңнің ішіңде ол болмайтын болса, онда сенің сөзіңнің қасиеті қанша, қадірі қанша? Қанша әдемі сұлу жазып, том-том кітаптарын шығарып жатқанмен халық қазына қазы біледі бәрібір. Сен қанша жасырып бүктеп әдем боп көрінем дегенменен сенің ар жағыңда не жатқанын халықтың аты ешкім де білмейді. Түбінде төрешің халық. Төрешің тарих дейміз ғой. Тарих деген не? Халықтың соты, халықтың қазылығы. Соған жарамасаң сенің жазғаның да том-том кітабың да бәрінің құны көк тиын, қара бақыр. Мен осылай ойлаймын, осылай түсінемін. Жүрсін аға, сіз көп нәрсе айттыңыз, біз көп нәрсе үйрендік. Біз ғана емес, мына мыңдаған, миллиондаған көрермендеріміз де көкейіне көп нәрсе түйді деп ойлаймыз. Мына бағдарламамыздың екінші бөлігі сұрақ жауап. Сізге қоятын бір екі сұрағым бар. Мынау айтыскер ақындарға байланысты қойшы алдымен. Ақындар шындықты айту керек деп жатамыз. Шындықты айтатын ақын екен, мықты екен деп жатамыз. Солай баға берілетін болды қазір ақындарға. Шындықты айтпаса, ой, мынау ақын емес қой деп те айтып жататын жағдайлар бар, жасырын жоқ. Шындықты айту дегеніміз кемшілікті жариялау емес еді ғой. Бүгінгі таңда кемшілікті айтуды шындықты айту деп шатастырып, сол ақынның мәртебесін көтеріп жатамыз. Осы шындықты айту деген не сіздің ойыңызша? Және ақындар шындықты қалай айту керек? Ол шындық дегеніміз не? Шындық дегеніміздің өзі
өте кең ұғым ғой. Ана ас үйде отырып алып, билікті жамандап, ойбай, ана ванда екен, мынау мында екен деген шындықтың заманы өтіп кетті қазір. Ақын сол деңгейге түсіп, өсегенің айналасында жаңағы ұпай жинау үшін арзан бір демелерді айтып кетсе, ол шындық емес ол. Шындық. Біздің қазіргі 25-ші жылы өмір сүріп отқан тәуелсіз мемлекетіміздің түпкі мақсаты не? Елбасын күнде айтып отыр. Ана 30 елдің қатарына қосылайық, мәңгілік ел болайық. Оның ең басты өзегі ұлттың қалыптасуында. Ұлттың діні, ділі, ауыз бірлігі. Ал енді осылай ұлтты бұйық деп жатқан кезде, бұл енді етек жеңін жаңа жинап жатқан көш қой, оның толып жатқан кемшін тұстары бар. Соған назар аударып, қай нәрсе кедергі болып, қол бойлау болып, аяққа кісен қолға күзір болып отыр. Соны тауып айтатын ақын, шындықты айтқан ақын. Әншейін жаңағы халыққа жақсы көрінем деп, ананы жамандай салу, мынаны жамандай салу ол шындық емес. Үлкен ақиқат шындық басқада ғой, түпкі мақсатымызда. Ал оны үйтіп айту үшін ақынға парасат керек, пайым керек, алысты көретін болжайдың көз керек, көңілдің кеңдігі керек, көкжиегі керек. Осы жағынан ақсырып жатамыз. Шындықты айттым екен деп, халықты желіктіріп, не болса соны айта беру, ол үлкен ақындық шеберлікті қажет етпейді. Нағыз шындықты, ащы шындықты балдай тәтті қып айта білу үшін ақындық шеберлік керек. Ананы жобалап айту, тұспалдау, қазақ сөзінің бәрін ұғады. Тұспалдап айту, екі жердегі төрт емес, кейде екі жердегі бес деп айтуға болады. Екі жердегі сегіз деп айтуға болады. Бірақ соны айта білу үшін ақындық таланттан қатар шеберлік керек, парасат, пайым керек, мәдениет керек. Дегенмен аға, шүкір, жаңа сіз айтқандай бір керісінше мынау мемлекеттің дамуына тұсау болмай, керісінше мемлекеттің дамуына кемшіліктердің жойылу арқылы септігін тигізіп жататын ақындар да бар ғой. Мынандай кемшілігіміз бар, осын түзесек мынандай биіктіктерге, мынандай жетістіктерге жетеміз деген. Осындай бір мысалды айтып беріңізші аға, мынандай нәрсе бір сахнада айтылған еді, осындай бір кедергілердің. Бұл жерде назар аударатын бір нәрсе, айтыстың мақсаты мәселені шешу емес. Мәселен қою. Ортаға қойып, қоғамдық пікір туғызу. Ол жаңағы сол жерде отырған бір 2000 адамның құлағына шалынған сөз, мынау электронды ақпарат құралдары күллі елге жайылады. Осы туралы пікір алмасады. Нағыз қоғамдық пікір қалыптасады. Қазір Алматы қаласында Алматы ақшамы деген газет шығып отыр. Кеңестің кезінде Вечерний Алматы деген бір ақ газет шығатын. Бәріміз түстен кейін соның кезегінде отырып, сол газетті алып оқитынбыз. Ақындар мәселе қойды республика сарайын. Қазақтың өзінің кешкі газет шықпайды. Сол жерде отырған жауапты адамдар сол жерде тұрып жауап беріп, біз бұл мәселені шешеміз деп шешіп, қазір мынау Алматыда шығып жатқан республика сарайының Алматы ақшамы газеті айтыстың сөз арқылы дүниеге келген газет. Керемет. Соңғы сұрақтардың бірі аға, балам ақын болсын деп қазір айтыс үйірмелеріне көп береді ата-аналар. Дұрыс. Сол қаншалықты дұрыс? Адам сол арқылы ақын болып кете ала ма, әлде жоқ табиғи бір қалыптасу керек па? Менің өтінішім бойынша штаттар бөлініп беріп, ақындар мектебін адамдар айлық алып басқарып жүріп жатқан жерде ақындар айтыс дамып келе жатыр. Ал енді ол үйіңде отырып жылай бергенмен ақын болмайсың, ортаға су керек. Бұл да спорт сияқты нәрсе. Күнделікті өзің қатарыңмен айтысып, шайқасып, шыңдалып ақын солай қалып басады. Сондықтан үйірмелердің беретін пайдасы көп. Атырау облысында үш бірдей ақынды Ізмұхамбетов штат бөліп қойып ұстап отыр. Солардан ақындар шығып келе жатыр қазір. Қазір сахнаға шыға алмай жүрген ақын көп. Осы мына жігіттер қыздар қатарлы 18, 20, 25-тегі жігіттердің көбісі шығады алмай жүр. Бірақ солар жаңағы үйірмелерден, үйренуден өсіп келген ақындар. Шығады олар әлі. Ертең мына жаңа шығып жатқан Аспанбек, Болатбек, Қалижан кімдердің еркебұландардың барлығы жұлдызға айналып, халық солардың сөзін күтіп аңсап отыра ма? Мыналар да шығады жаңағы үйірмеден. Әр нәрсенің өз уақыты болады. Сондықтан ақындардың тәрбиесіне жауапкершілікпен қарау керек. Біз футболдан әлем таңғалдыра алмаймыз. Біз сөзбен ғана, қазақ құлаққа сеніп үйренген, құлағына сенген, сөзбен өзімізді өзіміз тәрбиелеп, сөзбен өзімізді өзіміз шыңдап, сөзбен өзімізді қайрап келе жатқан халықпыз. Түбінде сөзді басына көтерген халық жаман халық болмайды. Ал сөз өнерінің шыңы, абай айтқан жаңағы сөз патшасы, өлең сөз. Сондықтан жаңағының бәрі өлең сөздің тағдырына әсер ететін шаралар. Түсінікті. Жүрсін аға, ортамызда аман жүріңіз, өміріңіз берекелі болсын. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар. Сіздер де өз білгендеріңізді өзгелерге үйрете жүріңіздер.